Саламатсыздар ма достар, біліп жүрегенге жазыламыз, лайк басамыз, лайк бассаңыздар болды, біліп жүрегенге жазылыңыз міндетті түрде. Так, стресс дегеніміз ол өте жаман, адамда бір ауру еместе, бірақ бір күйзеліске ұшырау, адамның бір ол неше түрлі себептер болып қалуы мүмкін, жұмыста, екортада. Стресс деген өте адам жаман күйде болады, оған уақыт керек болады емделуіне. Ол өте оңа емес, мысалы біреудің махаббаты ұстап кетсе, ол стресске ұшырайды. Біреу мысалы менде ақша жағынан қатты стресске түсіп кеткенмін 2020-да. Бұл өте жаман нәрсе негізінде. Мен ақша жағынан қатты стресске түсіп кеттім, және қасымдағы адамдардан сұрағанмын, оларда стресске қатты түсіп кеткен. Әркімде әртүрлі стресс, біреулердің стресі ол оңа ең нәрсе емес. Стрессте психологтар көмектеседі, онлайн психологтар бар. Бұлай кабинетіне барып, өзіңіздің бана ашылып, қандай күйзелісте екенін басынан аяғына дейін айтып берсеңіз, ол сізге көмектеседі. Психологтар олар мамандандырылған адамдар. Енді сіздер білесіздер стресс не екенін. Адам стресстің кездерінде аппетит болмайды, бір ашуланшақ болады, болмайтын затқа ренжиді. Ол айтқысы келмейді, что ол стрессті екенін, бірақ сонда да бір не то қылықтар өзгеріп кетеді. Бұл дегеніміз адам бір стрессте жүр. 100% адам бәрімізді стрессте боламыз, өкінішке орай одан сақтану мүмкін емес, себебі өмір болғаннан кейін стресс болады. Стресстің бір жақсы уақытша ол өзімен өзі кетеді, бір уақытша. Бірақ өкінішке орай стресстің ар жағы бұл ауру болмағанымен қазіргі заманда бұл ауруды тап болдыратын. Мысалы менің бір туысқаным стресстің кесірінен сахарный диабет ауруына шалдыққан. Сондықтан стресс деген өте жаман. Стресстен шығу үшін психологпен, үйдегілермен ақылдасу керек, мүмкін бір көмек береді. Сіз бағаламайтындай, ол өте жаман, ол жүрегіңізге тиеді. Мысалы мен стресске түсіп кеткенде, мысалы менің шашым қатты былай айтқан қайызғақ болып биттеп кетті шашым. Былай мен постоян шашымды жуа бердім, соның өзіне қарамастан сол қатты стресске түсіп кеткен кесірі мен өте жаман күйде болдым, өте оңай емес, жүрегім де ауырды. Сондықтан адам бір стрессте болса жаман. Стресс деген қазіргі 2021-2022 жылдың бір дерті жаман. Адам дейтін кез келген нәрсені стресс, адам болмайтын нәрсеге де стресс болып қойды мүмкін. Мысалы адам бір бірін ренжітіп қойса, ол да сол сөзге жүрегіне қабылдап, ол стресске түсіп кетуі мүмкін. Неге маған солай? Сондықтан адамға бір прикол ұстар алдында, адамға бір ренжітер алдында не де болса ондайларды ойланып айтқан жөн. Біліп жүрегенге жазылыңыз, лайк басыңыз.